Қоғамда қызу талқыланып жатқан проблемаларды бүгін президенттің өзі ұлттық құрылтайда сөз етті. Мемлекет басшысының ескі кадрлар мен жаңа Қазақстанды қалай құруға болады дейтіндерге жауабы дайын. Оған қоса Қазақстан атауына әрі жалпы тіл мәселесіне қатысты жұрттың үнемі айтып жүрген мәселесіне жеке тоқталды. Мұқым елдің назарын өзіне аудартқан алқалы жиын Су жаңа облыс Ұлытауда өтті. Қазақтың саяси элитасы, зиялы қауымы һәм сақа сарапшылары тегіс жиналған басқосуды Саят Ермек бақылады. Әріптесім дәл қазір бізбен байланыста. Саят, қайырлы кеш. Іліп аларлықтай ұсыныстар болды ма? Тоқаевтың өзі не деді? Кешарық, Тоқаев құрылтайдың алғашқы отырысы Ұлытау облысында өтуі тектен тек емес дейді. Бұл өңір талай тарихи оқиғалардың куәсі болған кезінде жаңадан құрылған облыстың алғашқы қадамы алқалы жиыннан басталуда. Ұлытаудың ғасырлар бойы ұлы миссиясы қайта жалғасын тапты деді Тоқаев. Тыңдайық. Төл тарихымызда ұлт тағдырын шешкен құрылтайлар болған. Оның көбі халқымыз үшін маңызды кезеңде өткізілген. Талас құрылтайынан кейін Алтын Орда дербес мемлекет болды. Қарақұм және Ордабасы құрылтайлары жұртымызды ел құрауы үйістірді. Орынбордағы бірінші қазақ құрылтайында Алаш партиясы құрылды. Екінші құрылтайда Алаш автономиясы жарияланды. Біз көпті көрген ел ағаларының ақыл кеңесіне жүгінеміз, орта буынның тәжірибесін ескереміз және жастардың тың идеяларын қолдаймыз деді Тоқаев алғы сөзінде. Алайда Ұлытаудағы құрылтайда маңызды мәселелері көп көтерілу қоймады. Алғашқы отырыс болғасын ба, жаңа Қазақстан туралы жалынды сөздер мен лозунгтар президенттің ілкіндістерін мақтап мадақтау басымырақ болды. Жағымпаздарды жақтырмаймын деп бұған дейін ашық айтқан Тоқаевқа бұл риториканың ұнамағаны түрінен ақ байқалып тұрды. Амал ішік ауру қалса да әдет қалмайдының кері. Бірақ әділдік үшін айта кету керек, басқосу барысында ұсыныстар болмады емес болды. Мәселен, Әлихан Байменов қазақ батырлары туралы комикстер мен компьютерлік ойындар шығаруға байқау жариялау керек деп санайды, яки балалар шетел емес өз қаһармандарымызға еліктеп өсуі тиіс. Ал соғыс пен ұлтаралық алауыздықты насихаттайтын телеарналарды ел аумағында көрсетуге тыйым салуға шақырды. Соңғы болып мінберге президенттің өзі шықты. Тоқаев референдумнан кейін жаңартылған конституцияны толыққанды қолданысқа енгізу үшін 20-дан астам жаңа заң жобасын әзірлеп қабылдау міндеті тұр деді. Реформаны созып арқаны кеңге салуға болмайды, сондықтан заңдарды жыл соңына дейін қабылдау керектігін баса айтты. Әйтпесе қазіргі қарқынымызды жоғалтып алуымыз бек мүмкін. Ал халықты заң мен тәртіпке бағынуға шақырды. Сөзінше отбасын асырау үшін табанды еңбек етіп жүрген заңға бағынатын адамдар құрметке ие болуы керек. Өкінішке қарай бізде көше бұзақылары, жауапкершіліктен жұрдай блогерлер және масылдық пиғылмен айқай шығаратын адамдар бүгінгі күннің батырына айналды. Депутаттар мен атқарушы билік өкілдері соларға ғана баса мән беретін болды. Түрлі деңгейдегі шенеуніктер солардың ғана талабын орындауға жүгіреді. Орталықтағы және аймақтардағы билік барлық азаматтың мұң-мұқтажына бірдей қарауы тиіс. Халық үніне құлақ асатын мемлекеттің көмегіне сеніп отырған заңға бағынатын қарапайым жұрт назардан тыс қалмауы керек. Тоқаев елдегі саяси реформалардың маңызын жұртшылыққа түсіндіріп отыру керек дейді. Мемлекеттік қызметтегі кадр саясатына да бөлек тоқталды. Сөзінше әлеуметтік желіде ескі кадрлар мен жаңа Қазақстанды қалай құруға болады дейтіндер бар. Президенттің пікірінше әділетті Қазақстанды құру шенділердің орнын ауыстыра беру деген сөз емес. Өз ісін жетік білетін кәсіби мамандар, отаншыл азаматтар қашанда бағалы. Тоқаев шенеуніктерге қандай да бір кланның мүшесі ретінде қарауға болмайды дейді. Әрине, олардың құрамын жаңартып отырған дұрыс, бірақ мұны терең ойланып, байыппен жасау қажет. Кадрларды жаппай жұмыстан шығарудың арты оның сөзінше жақсылыққа апармайды. Жалпы мемлекет қызметшілерді қолынан түк келмейді деп кемсітуді доғару керек. Тіпті оларды халық жаулары сияқты көретіндер де бар. Шенеунік деген сөз жағымсыз ұғымға айналып барады. Бұл дұрыс емес. Мемлекет қызметте адал әрі білікті кадрлар өте көп. Олар отанымыздың игілігі жолында тынбай еңбек етіп жүр. Бірақ өкінішке қарай бір қарынмайды бір құмалақ шірітеді деген де бар. Ондай адамдармен біз бірден қоштасып жатырмыз. Болашақта да солай болады.
Ал мемлекеттік тіл мәселесінде Тоқаев қазақстандықтарды ұстамдылық танытуға шақырды. Біздің елде тіліне, ұлтына бола ешбір азаматтың құқығы тапталмауы тиіс деді ол. Бұл қоғамда жанжал тудырады өйткені. Сөзінше тілге құрметті құр сөзбен емес, нақ іспен көрсетуіміз керек. Ал қазақ әліпбиін латын графикасына көшіруді асығыстық танытпау қажеттігін баса айтты президент. Яки әліпбидің қазіргі нұсқасы әлі де шикі. Бұған дейін біз екі рет латын графикасына көшуге тырыстық, алайда соңы сәтті болған жоқ. Сондықтан бұл мәселеге жан-жақты терең талдау жасап барып, түбегейлі шешім қабылдаған абзал. Кириллицадан латын әліпбиіне жасанды түрде тек сәйкес әріптерді өзгерту арқылы көшуге болмайды. Әйтпесе бұл үлкен қателікке апарып соғады. Ең бастысы азаматтар, әсіресе жастарымыз қазақ тіліндегі барлық сөздердің латын графикасындағы жазылу тәртібін анық білуі керек. Яғни тілімізге арналған орфографиялық қағидаларды қайта қараған жөн. Өз сөзін түйіндей келе президент құрылтай бұл белгілі бір адамдар ғана бас қосатын жер емес деді. Ол жалпыұлттық жиынға айналуы керек. Сондықтан президент цифрлық технологияларды пайдаланып құрылтай деген арнайы мобильді қосымша әзірлеуді тапсырды. Сол арқылы халық елді жаңғырту туралы ой-пікірін онлайн режимде ашық білдіре алады. Ал органның өзі жыл сайын тұрақты түрде жиналып тұрады. Отырыстар бір жерде емес, әр аймақта өтетін болады. Кезек-кезек келесі құрылтайды Тоқаев Түркістанда өткізуді ұсынды. Алдағы бас қосулардан құрылтай бас артық жалынды сөздер мен лозунгтар емес, нақты ұсыныстар мен механизмдер айтылып талданатын алаңға айналады деген үміт басым. Әзірге бастамасына Қайырбек жеке менің көңілім толған жоқ. Сөз сізге өзіңде. Рахмет, еске салайын, Ұлытауда өткен ұлттық құрылтай жайын Саят Ермек жіпке тізді. Тоқаевтың тарихты жаңғыртатын тағы бір бастамасы Бұқараны селт еткізді. Айталық республика күніне ұлттық мереке мәртебесі қайтарылуы мүмкін. Осыған байланысты мемлекет басшысы атаулы күндер тізбесіне өзгеріс енгізуді ұсынды. Қасым Жомарт Тоқаевтың пайымынша жыл сайын қазанның 25-і күні егемендік күнін еліміздің басты мерекесі ретінде атап өтуіміз керек. Еске салайын, Қазақстанның егемендігі туралы декларация 1990 жылы 25 қазанда қабылданған. Бұл еліміздің тәуелсіздік жолындағы тұңғыш қадамы деді президент. Сондай Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан атауы өзгертілмейтінін мәлімдеді. Ең басты мәселе, біз тәуелсіз еліміз Қазақстан Республикасы атынан 30 жыл ішінде көптеген халықаралық келісім шарттарға қол қойдық. Мемлекеттік шекарамызды бекіттік. Осындай жағдайда мемлекетіміздің атауын өзгерту жауапсыз шешім болар еді. Бұл ең алдымен ұлттық қауіпсіздігімізге және халқымыздың бейбіт өміріне тікелей әсері бар өте маңызды мәселе.